Өткен жылдың қараша айында ауа райы күрт өзгеріп, айнала қалың қармен толғаны есімізден кеткен жоқ. Содан да болар 2023 жылда қар мол болады деген еді. Дегенмен қалың қар ақпан айында ғана болды. Жалпы қыс мезгілінде қаланы қардан тазалайтын мердігер компаниялардың жұмысы жүйелі болғанымен шаған аудандардағы ауылдарда жаяу жүргіншілерге де автокөліктердің де кіріп шығуында қиындықтар болды. Тұрғындар оны пәтер иелері кооперативтерінің өз жұмыстарының салғырттығы кесірінен дейді. Қазіргі таңда көктемгі су тасқынының алдын алу жұмыстары басталып кетті. Жалпы Бөрлі ауданы бойынша айтпай Ақсай қаласының қысқа күтіп ұстау жөнінде қысқаша айтып өтейін. Неге десеңіз, Бөрлі ауданы аумағындағы ауылдық округтардың қысқа күтіп ұстауларын біздің аудандық бюджеттен қаржы бөлініп ауылдық округ әкімдеріне жүктелген, сол кісілер атқарады. Ал Ақсай қаласы бойынша бізде 2020 жылғы келісімшарт 3 жылға бұрын берілген келісімшарт осы 31 желтоқсан 2022 жылы аяқталды. Ол кезде 3 лотқа бөлінген еді. Қызылтал лоты Ақсай қаласының Қызылтал шағын ауданында көше жолдарды күтіп ұстау қызметі бойынша Гранд Азия Клининг Сервис компаниясы жеңімпаз деп танылып, сол компания 3 жыл мерзімде жұмыстарын атқарды. Ал мына оңтүстік және солтүстік бөлікке бөлдік. Ол оңтүстік бөлікке енді мына орталық Шанхай, бұл жерлерде күтіп ұстау, солтүстік бөлікті күтіп ұстау, екі жақта да Докстреком жауапкершілігі шектеулі серіктестігі үш жыл өздерінің қызметтерін атқарды. 31 желтоқсанда келісімшарт мерзімі бітті, бірақ та мына бізде не бар, пролонгация деген бар. Үздіксіз атқаратын қызметтерге мемлекет сатып алу бойынша екі айға созуға біздің мүмкіндігіміз бар конкурс өткенше. Қазіргі таңда конкурс қорытындысы шығып жатыр. Осы наурыз айында толығымен конкурсымыз алла қаласа жаңа мердігер анықталу керек. Бірақ оған дейін біздер мына қазіргі істеп жатқан мердігерлерді әрі қаратай жұмыстарын атқарып отырық. Айта кетсек, осы уақытқа дейін 40 мыңға жуық текше метр қар шығарылды Ақсай қаласы аумағынан. Бұл енді көктемгі су тасқыны кезеңіне әзірлік жұмыстары ғой. Ақсай қаласынан 40 мың шаршыға жуық текше метрге жуық қар шығарылды. Одан бөлек алдында 28 ақпан күні қатты жылынып күн дейтін су бүйірі болды. Сол су шығару жұмыстарына 8 ассенизатор дейді, вакуумный машиналар, ас машиналар жұмылдырылды. Ол жерде 1460 шаршы метр су шығарылды. Жыл сайын өткізілетін республикалық оқу-жаттығу жиыны биылда жалғасын тапты. Шұғыл әрекет ететін күшті құрылымдар мен олардың техникасы тексерілді. Мамандардың сөзінше аудан аумағында жағдай тұрақты. В рамках данного учения проведен под руководством заместителя акима района смотр. Аталмыш оқу-жаттығу аясында аудан әкімі орынбасары бастаған топ шұғыл әрекет ететін қызметтер мен төтенше жағдайлар мамандардың жұмысымен танысты. Қазір аудан аумағында жағдай тұрақты. Көктемгі су тасқының алдын алу үшін үнемі бақылауда боламыз. Тасқынға тосқын болу үшін шұғыл қызмет ететін барлық мамандар мен техникалар сағадай сай дейді мамандар. Күн райының қалай құбылатына, шұғыл қызметтердің қалай шұғыл қимылдайтынын алдағы күндердің еншісіне қалдырайық. Мемлекет тарапынан қолға алынған бағдарламалардың барлығы дерлік тұрғындардың қолына қомақты қаражатты беріп қана қою емес, сол арқылы еңбек етуге, өзін-өзі жұмыспен қамтуға шақыру. Жұмыссыз жандарды жұмыспен қамту мақсатында беріліп отырған қайтарымсыз гранттарға берілетін қаржының да көлемі жылдан жылға артып келеді. 66 человек получили гранты, безвозмездные гранты на сумму более чем 80 миллионов тенге. И необходимо отметить, что большая часть. Өткен жылы 66 адам мемлекеттен берілген қайтарымсыз грантқа ие болды. Оларға берілген жалпы қаржы 80 миллион теңге. Өткен жылы қаржылар жай аударылып, қараша желтоқсан айларында қолдарына тиесін. Көпшілігі жұмыстарын енді бастап жатыр. Қайтарымсыз грант алғандардың басым көпшілігі жұмыссыз жастар, көп балалы аналар. Грант негізінен мал шаруашылығы мен бау-бақша,
кондитерлік өнімдерге, сонымен қатар көлік жөндеу, есіктер орнату және де балалар дамыту орталықтарын ашуға бағытталды. По условиям 22 года. Жаңа жылдан бастап қайтарымыз грант алушылардың санаты өзгерген. Мүмкіндігі шектеулі жандар мен оларды бағып отырған ата-аналарына, атаулы әлеуметтік көмек алушыларға, көпбалалы аналарға грант беруге басымдық беріліп отыр. Пугачёв ауылының тұрғыны Татьяна Мухамеджарова көпбалалы ана, мемлекеттен берілетін грант алып, әрі қара мал ұстап, жолдас егу, әрі қарай мал санын көбейтуді жоспарлап отыр. Подала заявление, прошла по ауылдық әкімдікке қайтарымыз грант туралы естіп барып, мамандардан толық ақпаратты алып, өтінішімді жаздым. Негізгі ойым ірі қара мал ұстап, мал басын көбейту еді. Алдымен оқып сертификат алдым, кейін өзімнің бизнес планымды қорғадым. Мемлекеттен 1 миллион 225 мың теңге қаражат алып, сиыр малын алдым. Бүгінгі күні малдарым төлдеп тұр. Тағы бір грант алушы балалар дамыту орталығын ашып, арнайы қондырғылар алып, қазіргі таңда жұмысын жүргізуде. Қазір мүмкіндігі шектеулі балаларды айтпағанда, дені сау балалардың өзінде даму жай. Өйткені қимыл қозғалыс болмағасын, үнемі телефонда отырғасын, баланың ой өрісінде де кенжелеу болады екен. Дамуында кешеуілдеуі бар балалар бізде келеді осы орталығымызға. Біздер осы 23 жылдың қаңтар айынан бастап ашылдық. Дегенмен өзіміздің осы күні бір жарым айдың екі айға жуық уақытта үлкен жетістіктеріміз бар. Тілі шықпаған, тілі жай шығып жатқан балалар осылай ірі моторика арқылы дамиды. Өйткені қазіргі балалар қыс мезгілінде көп сыртқа шықпайды, қозғалыс аз болады. Сондықтан да кішкене өзі аз қозғалатын балалар телефонда көп отырады. Сол ата-аналарға айтқым келетіні, өзі аз уақытын, өте аз уақыт берсін телефон қарауға, үлкендеу балаларға. Кішкентай балаларға, 3 жасқа дейінгі балаларға телефон қарауға мүлде болмайды. Өйткені олар мына көру даже көру несі де өрісі де азайып қалады. Өйткені кішкентай экраннан артық былай жан-жағын қарамайды олар қазір деген. Даже мынандай есіктердің соғылып жүреді есіктерге. Өйткені олар деген көру өрісі өте нашар. Сондықтан да сосын осы балалардың крупный моторикасы өте жай. Мелкий моторикамен біз жұмыс саламыз көбіне, бірақ ірі моторикадан ұмытып кетеміз. Бірақ 3-ке дейінгі балалардың барлығы именно еңбектеу арқылы, секіру арқылы осындай мынандай қалай айтсам болады, квесттарды өту арқылы, мысалы біздер бұрынғы кезімізде өзіміз талға мініп, мысалы топырақ ұстап, балшық ұстап, мысалы аяғымызға тікен кіріп кетіп, оны өзіміз кесіп алса, мысалы өзіміз бірдеңе қылып үйге жүгіріп келмейміз, жүре береміз самостоятельно болды. Қазіргі балаларды өте қатты өбектейді, өте қатты сыртқа жібермейді, сыртқа шыққанда ұстатпайды ештеңені, содан кішкене сенсорикалық нарушениялар өте көп. Сондықтан да осы балаларды дамытуға осындай үлесін қосып жатырмыз, осындай мемлекетіміздің көмегі арқылы. Бүгінгі күні орталықта психолог маман мен спортқа бейімдеу жаттықтырушысы жұмыс жасайды. Алдағы уақытта тағы да мамандармен толықтыру жоспарланып отыр. Қайтарымсыз гранттың жақсы жағы, еңбекке құлшынысы бар, қолында қаржы жоқ жандарға демеу болғанмен, кемшін тұсы өзінің жұмысы бола тұра, арнайы жұмыстан шығып грант алып, кейін жұмысына қайта кіріп жүрген жандардың бар болғаны. Ең бастысы, еңбек ететін жандарға мемлекет тарапынан қолдау аз емес. Қолы қимылдаған адамға кедейлік жоқ. Ананың алақаны әлемді әлдилейді демекші, әлем аналармен, арулармен көрікті. Мереке қарсаңында аудан әкімі бір топ нәзік жандылармен кездесті. Олардың қатарында кәсіпкерлер, қайырымдылық ұйымдастырушылары, спортшылар, түрлі мекеме қызметкерлері бар. Пугачёв ауылының тұрғыны Күлән Ниталиева мал шаруашылығымен айналысып қана қоймай, аудан көлемінде өтетін қайырымдылық шараларды ұйымдастырып, көптеген науқас жандардың еміне қаражат жинауға себепші болып келеді. Хочу поздравить всех женщин наших милых дам. Барлық қазақстандықтарды аяулы да қымбатты әйелдер қауым келіп жеткен 8-ші наурыз мейрамымен құттықтаймын. Оларға ең бірінші денсаулық, жұмыстарына жеміс тілеймін. Бізді осынау күні қабылдап құттықтап жатқан аудан әкімшілігіне рахметімді айтамын. Спасибо акимату, что пригласил нас.
Мерекелік шара салтанатты жиынмен жалғасты. Аудан басшысы барша жерлестерімізді, ауданымыздың тұрғындарын, ақ жаулықты әжелеріміз бен аналарымызды, аруларымызды мерекелерімен құттықтады. Бұл мереке әйел адамдарының отбасындағы рөлін айғақтап қана қоймай, олардың қоғамдық өміріндегі белсенді қызметін көрсетеді. Бүгінгі күні сіздердің еңбектеріңізбен жасалып жатқан барлық игілік пен жақсылық еліміздің баянды болашағының кепілі деуге толық негіз бар. Нәзік жанды әйелдер еңбекте баршаға үлгі болып, бизнес саласында да табысты еңбек етіп, маңызды мемлекеттік құрылымдарын басқарып, барлық саяси істерге де белсене қатысып келеді. Қасиетті отбасы ошағының отын үзбей, халқымыздың дәстүрі мен салт санасын, мәдениетін, тарихы мен тілін қастерлеп, ұрпағымыздың бойына құйып отырғанда сіздер. Бұл күні ауданымыздың көптеген нәзік жандылары марапатталды. Мәдениет пен білім, теміржол, денсаулық саласы мен қоғамдық жұмыстардың бел ортасында жүрген жерлестерімізге құрмет көрсетілді. Мен өзім облыстан педагогикалық панорамалар идеясы байқауына қатысып, бірінші орын алған болатынмын. Содан республикаға жолданып, республика көлемінде де химия пәнінен өзім сабағымды видеоға түсіріп, таратып, сол бірінші орынға ие болдым. Осындай еңбегімізді елеп жатырған аудан әкімдігіне алғысым шексіз. Жиналғандарға аудандық демалу орталығының көркем өнерпаздары көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Өмірімізге мән беретін, отбасына шуақ сыйлайтын, көңілімізге қуаныш ұялататын әйелдің бәрі әдемі.